армысыздар менің каналымның қонақтары мен менің тұрғылықты тыңдаушыларым. Бүгін мен сіздермен тікелей эфирде кездесіп отырған видеомның басты тақырыбы ешқандай да бір қазақтың руына емес, ол рудың тарихына емес, немесе қазақтың тарихындағы әйгілі рөл атқарған бір үлкен де бір жаңағы тарихи тұлғаға байланысты болайын деп отырған жоқ. Бұл жаңағы кезектен тыс видео деп санаңыздар, өйткені менің каналыма көптеген комментарийлер түсіп жатыр. Сол комментарийлердің ішіндегі жақсы тілек, ақ ниеттеріңізге үлкен рахмет, алғысымды білдіргім келеді. Сол алғысымды білдіре тұра, бірақ көптеген неше түрлі сұрақтар да бар. Сол сұрақтарға жауап ретінде осы видеоны шығаруды жөн көріп отырмын. Көптеген комментарийлерде, яғни менің каналыма түсіп жатқан көптеген комментарийлерде, ей Асланбек, сен қазақты бөліп жатсың. Қазақтың руларының тарихымен таныстыру арқылы қазақ халқының арасына іріткі салып жатсың деген ойлар да бар. Сол ойларға кішкентай бір жауап ретінде қабылдаңыздар. Айналайын ағайын, біз қазақ осы ұлы даланың текті де тегін емес халықтарының біріміз, және де бірегей халықпыз осы ұлы даладағы. Сонау кезіндегі 6-шы ғасырдан бастап 500 жыл бойы осы ұлы даланы басқарған түркі тілдес тайпалардың артында қалған ең әйгілі де атақты мұрагерлерінің бірі осы біздің қазақ халқымыз. Және де қазақтың қазақилығы ол қазақтың руға бөлшектенуінде осы ең басты признактарының бірі қазақтың. Қазақ деген рудан құралған, руға бөлінбейді біздің халық. Біздің халық рудан тұрады, рудан құралады. Және де мен әртүрлі рулардың тарихтарын сіздерге айтып беру арқылы ешқандай да өзімнің пікірімді сіздердің мойындарыңызға іліп жатқан жоқпын. Бұл тек қана менің пікірім. Осы күнге дейін біліп естігенім, жинап тергенім, оқығаным, көргенімнің бір түйіні ретінде осы видеолар қалыптасып жатыр. Ал менің пікіріммен келісу не келіспеу, ол әрбір көрерменнің өзінің еншісінде. Және де келесі айта кететін нәрсем, көптеген комментарийларда, ой, біздің бәріміз қазақпыз, қазаққа руға бөлініп не керек? Ең бастысы жеті атамызды білсек болды емес пе? Жеті атамызды білсек, ең бастысы айту, ертеңгі күні өзіміздің туысқанымызға тұрмысқа шықпаймыз, немесе өзіміздің туысқанымызды әйелге алмаймыз, ең бастысы сол емес пе деген пікірлерді естіп жатқан кезде жүрегім ауырады. Айналайын ағайын, қазақ деген өзінің жеті атасын білу, немесе жаңағы өзінің тегін білу, немесе өзінің қай рудың өкілі екенін білу, сонда сіздердің ойларыңызша бір ақ нәрсе үшін ғана керек пе? Яғни өзінің қарындасын қатындыққа алмау үшін ғана керек болған сияқты болып көрінеді. Басқа ұлттың өкілі болатын болса, мен тура солай түсінер едім. Мына қазаққа өзінің руы мен тегін білу, өзінің қарындасын әйелге алып қой, байқаусыздан алып қоймау үшін ғана керек екен ғой деп. Жоқ, ағайын, олай емес. Бұл және де жеті атамызды білу, тегімізді білу, руымызды білу, ол біздің жаңа қарындасымызға немесе ағамызға тұрмыс құрып қоймайық байқаусыздан деген ол себептердің екіншісі ғана, қосалқысы ғана. Бірақ басты себеп неде? Басты себеп қазақ деген ол бірнеше рудан біріккен халық. Сол бірлікті сақтап қалу үшін әр рудың тарихын біз білу керекпіз. Естеріңізге сақтап алыңыздар ағайын, қазақ ешқашан да бөлінбейді, өйткені қазақ бөлшектенеді руға, бірақ ешқашан да бөлінбейді. Бөліну мен бөлшектенудің айырмашылығы көп. Бөліну деген, мысалы, мен Найманның баласы болатын болсам, басқа кіші жүздің әйгілі бір руы болатын Адайды, мысалы, сен Адайсың, мен Найманмын деп, мен оны басқа жаққа бөліп тастап, жоқ, сен маған ешқандай қатысың жоқ деген әңгіме жоқ қой. Көрдіңіздер ма? Бұл қазақтың бойына ғана тән қасиет. Басқа қандай халықта мұндай көрмедіңіздер? Әр түрлі, біреу Моңғолдың Шыңғысханмен бірге келген тайпалар, біреу анау сол атам заманнан бері түркі тайпаларына дейін осы қазақтың территориясын мекендеген тайпалар бар. Және де сол түріктермен бірге келген тайпалар бар. Ұлы ғұндармен бірге келген тайпалардың бар. Солардың барлығының басы бірігіп, бір қазақ халқы болып қалыптасқанның өзі әлемдік тарихта кездеспейтін жағдай. Қандай халық бұндай тарихмен мақтана алады? Қандай тарих міне бірнеше рулардан тұрып, бірақ бірлігін сақтап қалды деп мақтана алады бізден басқа? Сондықтан да соны түсініңіздер ағайын. Және де жаңағындай тентек пікірлерден аулақ болыңыздар. Әр рудың өкілі өзінің руының тарихын білу керек. Өйткені сол рудың тарихын білу арқылы ол өзінің қазақ екенін сезінеді. Және де өзінің ата бабасының осы қазақтың қалыптасуына, қазақ мемлекетінің қалыптасуына, қазақ халқының қалыптасуына қандай үлес қосқанын біліп мақтана жүру керек. Ол бөлінудің нәтижесі емес ол. Бөлін деп шақырып отырған жоқпын. Бөлінбеңіздер. Бір халық қазақ екен, бір халық, бір қазақ екенімізді сезінейік. Бірақ тарихымызды білуге тырысайық ағайын.
Және де көптеген жерлерде айтып жатады, ей Асланбек, сен өзің қазақсың ба, сен өзің жеті атаңды білесің ба деп. Мен сондай кісілерге жауап ретінде айтқым келеді, мен өзімнің жеті атам емес, мен өзімнің бірнеше атамды білетін адаммын. Арнайы сіздерге соны қазір атап кетейін деп отырмын. Өзімнің тікелей әкем Қорғанбектен бастап, менің бірінші атам Қорғанбек, одан кейін Қасымжан, одан кейін Қансарбай, Шалтерек, Босмойын, Тілеуке, Кәршік, Боқтыбай, Елдей, Өтеміс, Қоғалы, Жайғожа, Сүтемген, Шүйе, Садыр, Төлегетай, Сүйеніш, Белгібай, одан кейін барып Найман. Көрдіңіздер ма? Мен өзімнің жеті атам емес, Құдайға шүкір, өзімнің осы тарихқа кішкене қызығушылығым бар болғанның арқасында мен сонау әйгілі Найман атамыздан бастап өзімнің әкеме дейін барлық атамды білетін жігітпін. Сіздерге де сондай білімге шақырамын. Білуге ізденіңіздер, тырысыңыздар, табыңыздар. Өйткені қазіргі жағдайда, тем более мына коронавирус жағдайында осындай төрт қабырғаның ішінде қамалып қалған кезде, адамның еріксіз бос уақыты пайда болған кезде, сол бос уақыты тиімді пайдалануға шақырамын сіздерді. Өйткені мына коронавирус деген жағдай, өзінің негативті нәрселермен сонымен қатар позитивті нәрселер де бар. Өйткені бізде еріксіз басым көпшілігімізде бос уақыт пайда болды. Интернет желісінің кішкене болса да жылдамдығы артты, соны пайдаланып көптеген пайдалы білімдерді іздеп білімдеріңізді арттырыңыздар. Соның ішінде өздеріңіздің руларыңыздың тарихын ізденіңіздер, іздеңіздер, таратыңыздар, біліңіздер. Қазақтың қазақ екенін сіздер өздеріңіздің бойларыңызға тек қана өздеріңіздің руларыңыздың және де басқа қазақтың руларын тарихымен танысу арқылы ғана дамыта аласыздар, арта аласыздар. Өйткені біздің Қазақстан Республикасы екі үлкен алпауыт мемлекеттің ортасында орналасқан. Бір жағынан Қытай, бір жағынан Ресей. Екеуі де үлкен алпауыт империя. Қайсы бірін алып қарасаңыз да, сол қара Қытайды алдыңыз, немесе сары орысты алатын болсаңыз, екеуінің қайсы бірі бізге бір жақсылық тілеп тұр ғой дейсіз. Және де көптеген теледидарлардан, жаңалықтардан көріп жатсыздар, осы коронавирус көмектесуге Қазақстанға Қытай көмек жіберіп жатыр екен, Ресей Федерациясы көмек жіберіп жатыр екен. Ондай көмектің көбіне өзімнің жеке басым сенбеймін. Мен өзімнің ойымша біздің Қазақстан Республикасында білімді ғалымдар, медиктар және де дәрігерлер жеткілікті, Қазақстан Республикасының өзінің ресурстары жеткілікті, адами ресурс болсын, қаржылай ресурс болсын, немесе жаңағы ғылыми ресурс болсын, осы коронавирустан ем табу, қазақ халқын, Қазақстан азаматтарын емдеуге өзіміздің республикамыздың шамасы жетеді. Сондықтан да мен сонда екі алпауыт империяның бізге өтір көздерін сықсырайтып алып тұрып, бармақтарын түйіп алып тұрып жасап тұрған жақсылықтарына сенбеймін. Өйткені осы жақында ғана біреулеріңіз білсеңіздер, біреулеріңіз білмеулеріңіз мүмкін, осы жақында ғана біздің Қазақстан Республикасының сыртқы істер министрлігіне осы Қазақстандағы Қытай Халық Республикасының елшісі шақырылып, сол елшіге протест нотасы жүктелді. Ол содан кейін сонымен қатар Қытай Халық Республикасындағы қазақ елшісі сол жердегі Қытай Халық Республикасының сыртқы істер министріне барып тоже протест нотасын тапсырды. Оның басты себебі неде? Басты себебі, өйткені Қытай Халық Республикасындағы жарық көрген статья. Ол статьяда Қытайдың ғалымдары былай деп жазған екен. Ол енді көбінесе интернет желісінде орысша жазып жүктелген, бірақ мен сіздерге соның мазмұнын қысқаша айтып беруге тырысайын. Ол статьяның басты мазмұнындағы нәрсе Қытайдың ғалымдарының айтуы бойынша Қазақстан Республикасы әлсіреп келе жатыр. Қазақ халқы әлсіреп келе жатыр. Олардың арасында алауыздығы өршіп келе жатыр. Соның нәтижесінде ертең болмаса бүрсі күні Қазақстан Республикасы және Қазақстан халқы өз еркімен Қытай Халық Республикасына қосылады. Және де қосылғаннан кейін Қытай өзінің ата заманынан бері келе жатқан өзінің ата жұртын, ата жерлерін қайтадан құрамына енгізеді деген тақырып айтылған. Осыны көрген біздің Қазақстанның дипломаттары, Қазақстанның белге ұстар, бетке ұстар азаматтары соның бәрін көріп, қауіпті түсініп, Қытайға тікелей Қытайдың басшылығына, Қытайдың елшісіне тікелей барып протест нотасын жүктеді. Бұл ненің белгісі? Біздің Қазақстан Республикасының басшылығында патриот адамдардың отырғанына бізге үлкен бір үміт тудырады бұл. Көрдіңіздер ма? Сондықтан да ағайын, бұны да ұмытпаңыздар. Ары қарай айтатын болсақ, мына қазіргі коронавирус жағдайында төрт қабырғада қамалып отырған кезде бекер отырмай білімдеріңізді арттыру үшін тағы бір жолын айтып кетейін. Өзім жақында ғана осы алдың күні сонау кеңес дәуірінде түсірілген Амангелді Иманов туралы көркем фильмді көрдім. Сол көркем фильмді сіздерге көруге барлықтарыңызға ұсынамын. Неге десеңіздер, сол көркем фильмді көрсеңіздер, сол кездегі кеңестік
идеология бізді қалай өзгерткенін міндетті түрде сіздер өздеріңіз саналарыңызда байқайсыздар. Сол кезде жаңағы Амангелді Иманов пен Алашорданың өкілдерін бір-біріне қарама-қайшы қою, Алашорданың сол кездегі Амангелді Имановқа қарсы қойып қойған Алашорданың өкілдерінің Амангелдіге және басқа қазақтарға айтқан сөздерінің өзі қазір бізге бетке ұстар идеялардың бірі болып танылады. Мысалы айта кететін болсақ, сол жерде Жақан деген Алашорданың өкілі Амангелді Иманов оны айыптаған кезде, большевиктерді неге қолдамайсың деген кезде, Жақан, Алашорданың өкілі Жақан тұрып айтады, мен дейді қазақтың дейді бір бірімен соғысқанын қаламаймын, қазақтың барлығы бір біріне қол жұмсағанын қаламаймын, қазақ өзінің бір халық екенін түсінсе екен деп армандаймын, және де осы Ресей империясының құрамынан шығып ең бірінші автономия құрып, кейін сол автономияның нәтижесінде тәуелсіздікке қол жеткізсе екен деген үмітім бар дейді. Көрдіңіздер ма, бұл Амангелді батырымыз туралы түсірілген көркем фильмнің өзі кеңестік идеологияның инструментіне айналып кеткен. Яғни Амангелді Иманов қазақ халқының тәуелсіздігі үшін, дербестік үшін, қазақ халқының мүддесін қорғап өткен батырымыз, соның аузына большевиктер өзінің сөздерін салып, Алашорда өкілдеріне қарама-қайшы қойған фильм. Бірақ осындай фильмдерді көрсеңіздер, көптеген нәрсені ұққан боласыздар. Сондай Қазақстан Республикасының және де екінші кезекте қазақ халқының патриоты болуға шақырамын. Тағы да сіздерге бір айта кетейін деген нәрсе, көптеген комментарийларда қожа мен төрелерге сіздер көп сын айтып атасыздар. Ойбай, төре ол моңғолдың ұрпағы, немесе бізге ешқандай қатысы жоқ, айдаладағы арабтарды қожаларды әкеп бізге қосып қойдыңыздар деген. Ол дұрыс емес ағайын. Өйткені сол бәленбай, жаңағы мен айттым ғой, қазақ халқы деген бірнеше тайпалардан, тарихи бөлек, тарихи даму жолы бөлек тайпалардың басын біріктірген сол төрелер мен қожалар. Ол алау қазақтың арасындағы алауыздығы жоюдағы ең басты инструменттер сол төре мен қожалар. Қожа дегеніміз ол міндетті түрде арабтың тұқымы емес. Ол қожа деген алатын болсақ, мысалы Қожа Ахмет Яссауиді алайық. Қожа Ахмет Яссауи өмір бақи осы Қазақстанда туылып, Қазақстанда ғұмыр кешкен адам. Бірақ ол да қожаның бір өкілі. Немесе ары қарай оның артынан ары қарай кететін болсақ, Арыстанбап пен Укаша сахабалар. Ол екеуі иә тегі жаңағы арабтан болса да, бірақ осы қазақтың жерін, осы қыпшақтың даласын бөтен жұрттан, жаудан қорғап қалу үшін өмірлерін жанпида қылдырған адамдар. Оларды сіздер қалай бөліп тастайсыздар? Немесе төрелерге келетін болсақ, төресіз ел жетім деп бекер айтпайды қазағымыз. Өйткені сол төрелер бар, бәленбай тарихы бар, бірнеше тайпалардың басын біріктіріп бір халық қылдырған, бір халық қылдырып қалыптастырған. Сондықтан да мен бұны айтып отырған жоқпын, тек қана төре мен қожалардың арқасында қазақ халқы қалыптасты деп. Жоқ, қазақ халқының қалыптасуына әр рудың басылары, әр рудың ақсақалдары, соның ішінде төре мен қожалар да аянбай еңбек еткен. Сондықтан да бәріміз, әр қазағым жалғызым деген өмірлік қағидаға айналдырайық осы цитатаны. Өйткені қазаққа жаны ашайтын және қазаққа ертең күні қиын жағдайда қолын созатын жалғыз қазақ қана. Өйткені ертең мемлекетіміздің басына күн туатын болса, сен бәленбай русың, сен түгенбай русың деп бөлінбейміз. Бәріміздің қорғап өтетін еліміз, елді мекеніміз, туған отанымыз осы Қазақстан. Соны естеріңізде сақтап жүріңіздер ағайын. Ал енді ары қарай кететін болсақ, осы жақында жоспарда менде, енді өздеріңіз менің каналымнан көріп жатсыздар, мен толығымен ұлы жүз бен орта жүздің тайпаларының, руларының тарихын толық өзімнің субъективті көзқарасымнан сіздерге таныстырдым. Тарихын, тарихи даму, тарихи жолын. Біреулеріңіз онымен келісіп жатсыздар, біреулеріңіз келіспеулеріңіз мүмкін, бірақ соған қарамастан да мен бұл еңбектерімді ары қарай аямаймын. Ары қарай да өзімнің бұл каналымды дамыту емес, бұл қазақтың тарихына деген үлкен құрмет көзімді ашу деген саясат. Көрдіңіздер ма? Өйткені мен ешқандай да жаңағы атымды шығарайын деп, немесе каналымды дамытайын деп жүрген жоқпын. Бұл қазақтың каналы болып қалу керек, және де бұл жерде мен өзімнің біліміме сүйене отырып, өзімнің өмірлік тәжірибеме сүйене отырып, қазақтың бірнеше руларының тарихтарын сіздердің назарларыңызға ұсындым. Соның ішінде орта жүз бен ұлы жүздің толық руларының тарихы бар. Бұл енді ресми тарих деп айта алмаймын, өйткені мен тарихшы емеспін. Мен де сіздер сияқты қарапайым қазақтың баласымын. Кішкене білгенім көбірек шығар, біреулеріңіз менен артық біліп жатқандарыңызды да байқап жатырмын. Бірақ соған қарамастан бұл менің кішкентай бір еңбегім. Ал енді жоспарда ары қарай да кіші жүздің руларының тарихын ашу. Өйткені қазіргі таңда кіші жүздің бірнеше руларының тарихын да сіздерге ұсынып отырмын. Соның ішінде табын, тама, жағалбайлы деген рулардың тарихын ұсындым. Бір апта болды шекті руының тарихын зерттеп, шекті руының тарихы бойынша видео дайындап жатырмын.
Соның нәтижесінде алла бұйырса бір екі күнде сол видеода шығып қалар. Көріңіздер, танысыңыздар, пікірлеріңізді білдіріңіздер. Ары қарай да көптеген ұсыныстар түсіп жатыр. Беріш руының тарихын зерттеп жіберсең, немесе жаңағы кердери руын айтып жібер, төрт қара руын айтып жібер бізге деп. Жалпы сіздерге ағайын айтатын келесі нәрсем бар. Мен барлықтарыңызға кепілдік және жігіттік сөзімді берем. Осы кіші жүздің руларының барлығына өзімнің субъективті тарихи көзқарасымды видео ретінде ұсынам. Каналыма жазылыңыздар, көріңіздер, пікірлеріңізді тастаңыздар. Ең соңғы айта кететін нәрсем, төре, қожа, адай, найман, басқасы деп бөлінбей, бір рудың өкіліне ренжіп қалып, ойбай, міне осы рудың өкілі мені кезінде ренжітіп еді, сондықтан да мен наймандардың барлығын жек көремін, арғындардың барлығын жек көремін деген нәрсе болмасын. И мен ешқашанда видеоларымды байқасаңыздар, бір руды мақтап, екінші руды төмендетіп жатқан жоқпын. Қай видеомды қарасаңыздар да барлығында барлық қазақтың руларын мақтап, мадақтауға тырысып жатырмын. Сондықтан да менің ниетімді қабыл алыңыздар, ол ниетімнің ақ екеніне ешқандай да күмәндарыңыз болмасын. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Сделано в Казахстане АК-79 каналына жазылыңыздар. Бұл канал арқылы көптеген деректермен таныса жатып, сол деректермен қызыққан кезде, егер сіздер сол жерде көрсетілген дерек көздерімен, менің аузымнан шығып жатқан сөздермен келіссеңіздер, өз туысқандарыңыз мен таныстарыңыздың арасында таратыңыздар. Рахмет.